Ал кыздар, мына пинеткинин соңуна келдик. Кеш болду көрүп турсуңдар. Баса болуп соңун кезе демалыс күнү. Мына караңыздар. Энди мына жерде биз мен айткан 16 катар токудук. Эгер де мына немен санайтын болсак, мына жолактарды көрүп турсуңдар го, мына 1 2 3 4 5 6 7 8. Эми мына оң жагы көрүп турсуңдар пинеткинин. Эми осунун тер жагынан жабамыз. Мен сіздерге айтқам, мен теріс жағынан жапқанды жақсы көремін. Өйткені оң жағына мынандай әдемі не түседі, узор түседі. Енді бұны оң жағынан да жабуға болады, бірақ маған теріс жағынан жапқан ұнайды. Сонда оң жағынан әдемі узор түседі. Енді бұны қалай жасаймыз, қараңыздар. Мынаны әдеттегідей түсіріп аламыз, іліп аламыз. Енді мынадан бастап жабамыз, қараңыздар. Мына жіп тұр, мына жұмыс жібі, жұмысшы жіп. Осын астынан кіргіземіз, астынан. Астынан кіргіземіз. Нені бізді сүйтемізді мынаны тоқимыз оң қылып. Е? Мына оң жіп, мына жерде оң тұрған кезде, мына оң жіпті жабатын кезде былай астынан кіргіземіз жұмысшы жіптің спицесін. Түйтемізді оң етіп тоқимыз. Енді мына екеуін, мына бірінші мына біреуін былай іліп аламыз. Одан кейін екіншісін. Сәл тартыңқырадым мен енді мына нелерді үлкен болып кетпесін деп мына петлялар. Енді мына терісті жабуымыз керек. Біз қазір резинканы жауып жатырмыз. Енді терісті жапқан кезде әдеттегідей кәдімгідей мынаның үстіне мына жұмысшы жіп спицесінің үстінде тұрады. Кәдімгідей мына теріс жіпті тоқыдық, теріс ілмекті. Енді тағы да солай жасаймыз. Мынау алдындағы іліп алған орамды былай өткіземіз және артындағы ілмекті осылай өткіземіз. Енді тағы да оңға келдік, мына астынан кіргіземіз. Астынан жұмыс жіпті мынаны тоқып аламыз. Мына орамды былай өткіземіз және алдындағы ілмекті де өткізіп аламыз. Енді теріске келдік. Осылай жабамыз соңына дейін. Түсінікті ғой, түсінікті деп ойлаймын. Енді мына жерде көріп тұрсыздар, мынандай ирек пайда болды. Осылай соңына дейін жауып шығасыздар.